single day. I'm gonna Планымды жасаумен түзу және талқылау, соның ішінде белгілеп қойған. Ол менің сабағымны түсіну және сөйлесу, грамматикалық құрылымдарды қолдану, реалити шоудағы кеңейтілген сөйлесудегі негізгі сәттердің көпшілігі, оларды қолдану, реалити шоудағы кеңейтілген сөйлемдердің барлығын егжей кезеңі. Memory game, есте сақтау ойыны арқылы суретін оқушыларға WhatsApp желісінде жіберемін екен. Содан кейін олардан ол суретте не жайлы суретті салып айтып беруді немесе де саяхат деген ойын түрі. Сол видеоны оқушылар өзім аудио немесе Zoom арқылы, бұл жерде бізде және аударым және де сол сөздерді қолдана отырып оқу бойынша мен тапсырма құрып, мына жерде басып кіре қалса, сол мен алып тұрмын. Бұл жерде екіншісі why they like it голосовойға немесе параққа жазып беруін, сізге беруге болмайды деп айтады. Мен сонда да жаңа сөздіктер білмеймін, көбінде қиындық болып тұр. Осылай ҚМЖ құрып шықтым. Егер де алып қосатын жерлер болса.